Я, қымбат көрермен, қайырлы кеш, назарларыңызда Бибарыш және Гарняк командалар арасындағы матчтың елеулі сәттері. Алғаш болып бүгінгі ойынның есебін ашқан бұл Бибарыс. Алаңда өнер көрсетіп жатқан жігіттерде Айрат Мурзин ептілікпен көзге түсті. Ал ойыншылар бір-біріне қарсы тәртіпті жиі бұзды. Гарняк жігіттері таразы басын теңестіруге асықты. Және ой араға бір ғана минут уақыт салып, Алексей Казарездің бағыттаған соққысынан кейін Виктор Васин есепті бірде бірге жеткізді. Бұнымен біз тоқтап қалған жоқпыз. Бұнымен біз ары қарайда шабуылдағы голдарға куә болдық. Және Сергей Нивструйф ойыншылары біршама мүмкіндігін іздеді. Және дәл осы сәтте қақпашы Даниил Чепец ешқандай жауап қата алған жоқ. Және 10-шы минутта Гарняк екінші шайбаны соқты. Гол авторы Валерий Гурин. Артықшылықта ойнаған рудныйлық жігіттер сенімді шайбаны қақпаға бағыттады. Александр Куршук, Евгений Степанов бастаған шабуыл дәл осылай нәтижелі аяқталған соң Гарняк ойыншыларына қарсы Бибарыс жауап беруге асықты. Атыраулық команда сапында керемет ойын көрсеткен Даниил Федоров жойқын соққысымен таразы басын теңестіріп тастады. Илья Каргиннің керемет пасы және Даниилдің шеберлігі бұл ойындағы ең әдемі бір голдардың көрінісі еді. Владислав Нурек бұл соққыны күткен жоқ. Және 18-ші минутта Гарняк тағы да бір шайбаны соқты. Алексей Казарез екінші рет ассист жасады. Дмитрий Тесленко өз мүмкіндігін сәт пайланды. Осылайша алғашқы ойын кезеңі 2-3 есебімен Гарняктың мүддесін аяқталған еді. Екінші ойын бөлігі тіпті голға көп куә болған сәттерден тұрды. Гарняк командасының Оскар Юлбарисов артықшылық құрамды пайдалана кетіп Даниил Чепецтен айласырды. Голдық пас шығарған Александр Куршук және Владимир Ротов. Гарняк дәл осы голдан кейін шабыт алды. Араға бір минут уақыт салып Руслан Абдулаевтың бастаған шабуылын Сергей Лазарев қостап, Виктор Васин есепті 2-5-ке ұлғайтты. Рудныйлықтарды тоқтату қиын көрінген. Және 6-шы голды соғуға жақын болды. Жанкүйерлер қуанды. Бибарыс командасы мінезін көрсетуге асыққан. Ойынның 33-ші минутында Руслан Абдуллаевтың жеке шеберлігінен кейін біз таблодағы көрсеткіштің тағы да бір голға өзгергенін байқадық. Есеп 2-6. Рудныйлық командаға қарсы Бибарыс жауап бере алмайтындай көрінген еді. Бибарыстан жанкүйерлері тіпті үмітте үзген еді. Бірақ Гарняк 30-ші минуттан кейін тәртіпсіз ойнай бастады. Және бірнеше тәртіп бұзып, соңында сол тәртіпсіздігінен жапа шекті. 34-ші, 36-ші және 38-ші минуттарда жігіттер гол соққан еді. Оның алдында осындай бір әдемі ойын сәтінде қос команда ойыншылары бір-бірімен теке тіресіп жұдырық алмасты. Абырой болғанда бас төреші жылдам тоқтатып алды. Әйтпесе бір-бірінің денсаулығына зақым келтіретін төбелес орын алды. Дәл осы орын алған жағдайдан кейін Бибарыс артықшылықта ойнады. Және 34-ші минутта Никита Клященко жойқын соққы бағыттап Владислав Нуриктің қақпасынан саңлау тапты. Араға 2 минут уақыт салып тағы да шабуылды бастаған Никита Клященко және Арслан Ямаловтың пастарынан кейін шайбаны қақпаға соққан Даниил Федоров бүгінгі ойындағы дубль жасады. Бибарыс күшейді. Бибарыс үміт отын жақты. Және матчтың 38-ші минутында Алексей Клочков ең маңызды гол соқты. Владимир Копыловский шәкірттері барын салды. Және Алексей Клочков дәл осы голдан кейін жанкүйерлерге үміт сыйлады. Есеп 5-6. Үшінші ойын бөлігінде Бибарыс командасы ойындан реттілікке ала алмады.
қанша мүмкіндік жасады, бірақ гол соғалған жоқ. Керісінше Карняк командасы матч тағдырын шешіп тастағанда еді. Оскар Юлбарисов өз мүмкіндігін мүлт жібермей ойынның 47-ші минутында дублін жасады. Гол соғуға мүмкіндік берген Александр Куршук және Евгений Степановтың ойындарын айта кеткеніміз жөн. Бибарс командасы осымен тоқтағандай болды. Ал Оскар Юлбарисов болса, бір ойын өткізіп алғаннан кейінгі алаңдағы мінезді матчындағы екі гол соғып алып, қарсыластарын тағы да бір мәрте қарымта шабуыл ұйымдастырды. 55-ші минутта артықшылықта ойнаған Карняк тағы да бір голға алдыға шықты. Александр Куршуктың пасынан кейін Дмитрий Тесленко 8-ші голды соқты. Араға бір минут уақыт салып, Валерий Гурин бүгінгі матчтың нүктесін қойды. Карняк командасы Қазақстан Кубогында 2 ойында 9 гол соғып, Б тобының көш басында тұрақтады. Керемет ойын, керемет рудныйлықтарының жеңісі, Бибарстың мінезі жетпей қалды. Сергей Невструев ойыншылары жартылай финалға шығуға жақын қалды. Және бұл өте ресеп тіркеліп, Карняк командасы 2 ұпайды еншіледі. Рудныйлықтар сапында Оскар Юлбарисов үздік ойыншы атанса, Бибарста Алексей Клочков. Матч статистикасы назарымызда соққылар 24-30, жеңіп алынған шайбада соғылар 42-50, артықшылықта гол соғу 3-3, кемгіршілікте гол соғу болмады, тәртіп бұзу 14-20. Матчтың қорытынды есебі 5-9. Сергей Невструев ойыншыларының сенімді жеңісі, кезекті екі ұпайы, және олар Б тобында көш бастады.